ırgağından jaralğan jır ınıñnıñ kılığı bar kanında kulanıñnıñ jaurasa da sen ısap jauraytuğun ulı dala men senin ulanıñmın. Бұл дауыс бүгінде талайдың аңсарына айналды. Көзі тірісінде қоян-қолтық араласқан достары, ұлт руханиятына қызмет еткен әріптестері, ұстаздары оны қашанда сағынып еске алады. Себебі ол артында өлшеусіз мұра қалдырған дара тұлға. Ербол Шаймерденұлы, солтүстік Қазақстан облысы Жамбыл ауданы Жаңажол ауылында 1954 жылы 12 мамырда дүниеге келген. Қазақ әдебиетінің қос классигі Сәбит Мұханов пен Ғабит Мүсіреповтің кіндік қаны тамған өлке бала Ерболдың бойына бұла күш сыйлады. Ерекше қабілет қарым берді. Балалық шақ дегенде ел ішінде әлі күнге дейін айтылатын атамның әзіл аралас әдемі тапқырда шешен әңгімелері, әкемнің ел тарихы, жер тарихы жөніндегі сырлары мен өзгеше майда мақаммен қыстың ұзақ түндерінде жатқа айтатын, кейде араб тіліндегі қалың кітаптардан оқитын көп қисса дастандары ой қоралады. Ербол Шаймерденұлы. Физика, математика пәндерін сүйіп оқыған озат оқушы мектепті алтын медальға тәмамдады. Өз біліміне сенген Ербол Шаймерденұлы қалаған оқуына келіп түсті. ...1971-1976 жылдар аралығында журналистика факультетінде дәріс алды. Солтүстіктің сырбаз жігіті өмірлік достарын осы университет қабырғасынан кезіктірді. Оның әкесі жоқ, менің әкем бар ғой. Сонда ауылға апарам бұны, сонда айтатын. Аға, сіз маған да әке боласыз. Дейтінде маған айтатын, мұны балаңызға айтыңыз. Ол менің кіші ғой. Мені іні деп айтсын. Өзім бір ұл ғой. Мен сондықтан екеміз ағалы інілі болып жүрейік дейді. Сонда әкем марқұм өмір бойы Ерболға Ербол балам дейді. Ақын, жазушы, зерттеуші, аудармашы, журналист, қайраткер Ербол Шаймерденұлының өмір жолы мен шығармашылығы туралы деректер бүгінгі жастарға үлгі. Ол үнемі ізденіс үстінде жүретін. Бар мақсаты ана тілінің мүддесі ұлт руханиятына қызмет ету еді. Абылай алаңындағы ой, хан бабадағы, сан қаладағы алаңдар болып анталамады, елдікті еске салатындығынан болар пендешіліктен асып паңғарағаны. Асырмасын деп жат ойдағысын, көтеріп ақ ту атайлаған үшін, қорыққандықтан да болар, құн сұрайдау деп ата мекенінде ат ойнаған үшін. Біз 71 жылдан білетін едім. Абитуриент кезінде таныстық, студент кезімізде дос болдық. Одан кейінгі өмір жолымыз бірге болды. Ол өмірден озғанша бірге жүрдік, бауыр болдық. Барлық жақсылығымыз, барлық қуанышымыз ортақ еді. Олардың арасында журфактан комитет комсомол сайлау өткенген кезде Ербол деген ол кезде онша білмейді екенбіз, бірақ көріп жүрдік, соны сайлады. Соны сайлағаннан кейін біз оны бізді бір жылдан кейін неге сайладық? Комитет комсомолдың орынбасары қылып оқу жөніндегі. Бірінші күні бастап Ерболдың айтқаны, енді қазақ мектебін бітірген қазақша оқу. Ол кезде бізде қазақ группалар тек қана филфакта болды, журфакта болды, тарих факультетінде болды. Қалған факультеттерде тек қана екі курс оқытатын. Одан кейін Ербол қалай не оқытпаймыз деп, сіз зерте қол қал. Соның ішінде қарасаңыздар, геофакт тексерсек, қазақ бөлінің балалар келеді, екінші курстың топырлап құлайды. Орысшасы нашар, шет тілін білмейді, ауылды белгілі ғой.
мұғалым жеткіліксіз. Бірісі бірінші класта, бесінші, алтыншы, жетінші кластарда француз оқысаң, кейін ағылшын тілін, кейін қай тіл кім келе, соны оқытты ғой енді. Соның ешқайсысы он тіл оқиды, бір тілге шамасы жетпейді дегендей. Сол келген кезде мына жақта құлайды көбісі. Осын қолға алды. Оқулдар қайда? Неге профессор лекция оқымайды? Сол кезде профессор қашқақтайды енді. Орыс, орысша оқыды, орыс топтарында жеңіл дегендей, оқулықтар жеткілікті. Студенттер дегенде кәдімгідей кішкене бас көтергендей. Ербол ерте есейген азамат еді. Ерболдың өмір көргендігін сонау солтүстік Қазақстаннан, Мағжан елінен, Сәбит елінен келіп, сондай бір өзінің азаматтығын танытады. Мектепті алтын медальмен бітірген, университетті де керемет жақсы оқыды. Қоғамдық жұмысқа белсене араласты. Ол кезде қазақтың үлкен залда қазақша сөйлесеңіз не болады дегенде ерсі боп көрінді ғой. Бәріміз солай болдық, солай тәрбиеледі. Партия жүйесі бізді қыспа қалды. Енді ЦК КПСС-ні өзі қазгүл бақылып отырса, қазгүлді қорқытты ғой. Қалай болады, қалай болу керек енді. Жолдас Бекті өзі Москваны бітірген, бірақ дегенмен де партияның жанын қыспа қалды. Бірақ бізді комсомол деді. Не анау Ербол деген не айтып отыр? Тұра қой Шаймерденов. Не болды айтып жүргендер? Байқамаймын, біз болашақта интернационалистпіз ғой. Үлкен не келе жатырмыз дегендей. Ол ешкім қарсы емес, бірақ бала оқу керек қой. Маман болу үшін тіл білетін болса, оқулық жазатын болсын. Оқулық жазу, сабақ беру, кадр дайындау, жан жақты осы сұрақтардың барлығын студент болса да, студент болып жүріп осы сұрақтарды қойды. Оның өз ойын батыл жеткізуі, өткір мәселелерді көтеруінің мәні бар. Ербол Шаймерденұлы оқушы кезінен ақ ауыл ішіндегі жаңалықтарды жиып теріп жазып, аудандық, облыстық газеттерге жолдайтын. Махаллармен қатар өлеңдері жарияланып, ауыл жұртының қуантатын. Ерболдың бір ерекше батыл еді ғой. Батылдық батыр қой. Айтып салды да, Ербол кішкене шеш дипломат. Қашанғы дипломат етеміз? Мен не? Қырда отырмын ба, жөйде отырмын ба? Мына шынды қойыз. Мені маған келіп айтыр, балалар. Айтып отыр. Қиналып отырмыз. Кім көтереді? Мұғалым бір ойбай, енді совет кезінде әбден Сталин кезде не қысыпсады ғой. Бас көтергендердің бәрін атып тастады, айдап салды дегендей мұғалімдердің өздері тірі қалған, аман есен қалғандардың барлығы сол көбісі боғып қалғандар. Әбден шөгіп қалғандар. Жаңа толқын, жаңа буын дегендей. Ербол соны сезді, Ербол білді, айтып жүрді. Кейінгі көріп жүрмін ғой, бітіргеннен кейін Ербол қал дедім, қал жоқ, мен жұмыс істеймін. Елге барып жұмыс істеймін, шақырып отыр. Соны жұмыс істеуім керек. Елдің арасында баруым керек. Әлде елде күтпеген шаруалар аз емес. Деп соған әйтпесе Жолдас Бекбаевпен қалыңыз. Қалды, мұғалым боласың, профессор боласың деп. Енді жақсы оқып келе жатыр, бәрі дайын тұр. Бәрі енді орынбасар. Мен айттым, Ербол, мына электрімізді айтып отыр ғой. Қожакеев қалды, бәрі айтып отыр. Жоқ, мен елге барым керек. Елге жұмыс істеймін, неге бекерін айтып жүрмін ба? Елге жұмыс істеу керек деп айтамын, өзім бармай қаламын. Сонда айтып өзім боқып қалғаным қалай болады, тығып қалғаным барыс, бұрып кеткенім қалай болады дегендей. Еңбек жолын туған жерінен бастап, солтүстік Қазақстан басылымында өзекті мәселелер көтерді. Одан соң қазіргі Жас Алаш және Егемен Қазақстан газеттерінде қызмет етіп, қоғамдық саяси, әлеуметтік салалардағы түйткілді сауалдарды қозғады. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарынан бастап баспасөз қызметін қолға алды. Ербол Шаймерденұлы Қазақстандағы баспасөз қызметінің негізін қалаған, оның әлеуметтік және қоғамдық институт ретінде қалыптасуына зор еңбек сіңірген тұлға болып табылады. Әлемнің соңғы ғасырлардағы озық жаңалықтарының бәрі Америкадан бастау алады десек, бұл
баспасөз кызметине де катышты. Алгачкы баспасөз кызмети осы Америкада неге келген? Ал Казакстанга келетин болсок 1931 жылы Мәскеудегі Қазақстан өкілдігін Кәрім Тоқтабаев деген мемлекет қайраткері басқарған. Осы Кәрім Тоқтабаевтың басшылығымен баспасөз орталығы құрылған. Кәрім Тоқтабаевқа келетін болсақ, бұл кісі Торғайдағы Алтын Сәрін ашқан мектепті бітірген, ахаңмен, жақаңмен қатарласа жұмыс істеп, інілері ретінде халық ағарту жұмысын жолға қоюға атсалысқан. Жаным отан, сырың сан өлшемің мың. Сен бір қарыш, мен сенің жер серігің. Сендеп соққан жүрегі жаны сенде, перзентің мін, бір түйір бөлшегің мін. Ерекен бір қатар ірі жүздесулерді ұйымдастырды. Журналистердің Қазақстанға сапарын, және осы Қазақстанды аралау престурлар деп атаймыз. Соларды өткізді. Ерекен баспасөз қызметінің ұйымдастырар алдында мына сол кездегі еліміздің басты бұқаралық ақпарат құралы басты газеті «Социалист Қазақстанның» Меншікті, Целиноград облысындағы меншікті тілшісі болып істеді. Кейін осы газеттің редакторының орынбасары болды. Яғни бұл қызметке Ерекен үлкен шығармашылық жолдан өтіп келді. Ербол Шаймерденұлының алаш арыстарының атын қайта тірілтуге қосқан үлесі зор. Алаш арыстары армандаған асыл мұрат дәуірі біздің кезеңге тұспа тұс келуіне қарағанда бізде тегін ұрпақ емеспіз ау осы деп марқаятын Ербол Шаймерденұлы. Мен Ербол Шаймерденұлын 2006 жылдан бері таныс едім. Осы баспагер ретінде көптеген кітапханаларға барып, жиын-тойларға барып жүрген кезде оның үш тілде шыққан рәміздер кітабын көрдім. Және де ұлттық кітапханадан оның ақыл-ой антологиясы деген кітабын көрдім. Соны оқып қарап шолып шыққаннан кейін ол кісіні іздей бастадым. Себебі ол жерде халықтың интеллектуалдық бір асыл қазынасы бар екен. Егер менің тұстарым мен детелестерім Ербол Шаймерденұлының мына антологиясындағыдай делебеңді қоздырып, тіпті деректі уәж, өрлік және асқақтыққа бөккен үлгі өнеге нұсқаларды бала кезден оқып біліп өссе, бүгінгі биігімізден әлде қайда жоғары болар едік ау. Мұзафар Әлімбаев. Ерекеңнің қырларының ішінде осы баспасөз қызметі, оның баспасөз қызметі ретіндегі шеберлігі, әдіс тәсілдері баспасөз қызметін ұйымдастырудың. Ол да бір өз алдына бөлек әңгіме, ол әлі зерттеле жатады. Сондықтан Ерекеңнің жалпы қалдырған мұрасы зор, ол мұраны зерттеу біздің халыққа жария ету біздің үлесімізге тиіп отыр, және бұл жолды болашақ зерттеушілер жалғастырады деп ойлаймын. Көк туым иілмесін, жығылмасын, көзге жас, кеуде көксік тығылмасын. Тұрғанда көк байрағын көкті түреп, туған ел, сен қашанда тұғырдасың. Бұл кезде ол кісі Астанада еді. Сонымен хабарласып, Алматыға келгенде жолықтым. Ол кісімен екі сағат әңгімелестім. Екі сағат әңгіме екі минутта өтіп кетті маған. Сонда ол кісі оның жаңағы
Рәміздерден басқа тағы да кітаптарын беруге келісті. Мына Рәміздер деген өте қасиетті және мемлекеттік зат қой. Сондықтан да оның авторлары басқа болғанмен соның бүткіл мазмұнын ашқан, оның геральдикалық жағын ғылыми негізде дәлелдеген және оны әлемдік деңгейге көтерген ғылыми негізін салған Ербол Шаймерденұлы деп есептейміз. Бұл кісі рәміз зерттеуші ретінде Қазақстанда жаңғыз тұлға. 1993 жылы Қазақ елінің рәміздері деген кітап шығарды. Кішкентай ғана кітап болды, бірақ 50 мың таралыммен шықты. Оған ұйытқы болған қазақтың мақта жазушысына Сейд Ахмет Бердіқұлов еді. Ербол өзі айтатын, Ербол, ұлттық рәміздеріміз қабылданды, енді осыны елге жеткізу керек. Осыны сен ғана жеткізе аласың деп. Сонда 3 айдың ішінде әл кітапты жазып, ол кезде кітап шығару оңай емес, Бердіқұлов 5 айдың ішінде сол кітапты шығарып таратты. Ербол шығарған рәміздер ел кітабына айланды. Оны Әбіш Кекілбаев айтады. Әбіш Кекілбаев та ұлы жазушымыз ел тануға жаңа бір сала, тың тарау қосылды дейді. Бұл ел мүддесіне жасаған қызмет етті. Ербол Шаймерденұлымен ақылдасып келісіп, жаңағы рәміздерін үш тілде, қазақ, орыс, ағылшын тілінде керемет жақсы форматта шығаруға біз келісімшарт жасап, оны шығардық, ол әлемдік деңгейге тарады деп айтуға болады. Әсіресе осы кітаптарымыз біздің жалпы мынау басқа да кітаптары Мәскеудің халықаралық кітап жәрмеңкесінде, Франкфурттағы әлемдік жәрмеңкелерде бұл кісі бас жүлде алған кісілер болып есептеледі. Ел жұртына қалтқысыз қызмет ете жүріп, Ербол Шаймерденұлы 20-ға жуық кітап жазып, жарыққа шығарды. Ел астанасы Сарыарқаға ойысқанда ерекше шаттанған жанның бірі де Ербол Шаймерденұлы. Бала жасынан солтүстік өңірді қалай қазақыландырам деген ойы ел мүддесімен үндесті. Содан мәдениет, ақпарат және қоғамдық келісім министрлігі тілдерді дамыту департаментінің директоры қызметін атқарып, елордада мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеруге мейлінше атсалысты. Мен оны кейде қаршығадай қазақ дейтін едім. Бойы орта бойлы, бірақ шамыр еді. Кейде мынау тауып айтатыны бар, біз Астанаға көшкенде тіл комитетінің төрағасы Астанаға барды ғой. Сонда мен де бардым, мен соңғы түстің қазағымын ғой. Сонда Ерекең айтатын, ай, Сүлеймен, сен біздің солтүстік суықтау, табиғатына қарай адамдарда суықтау. Мен оңтүстікке барып, сондай бір сендердің бойларыңдағы жылылық, табиғат жылықты алып білгенмін. Садақ тартпай, мылтық атпай, мерген атанып жүргендер де бар ғой. Жақсы кітапты безендіру мәселесі ол өте жоғары мәселе. Біз осы жолы көп деген суретшілермен сөйлесіп жүріп, ақырында Монголия жақтан келген Зейнелхан Мұхамеджан деген кесте өнерін тігетін, кесте тігетін, бізбен кесте тігетін ер азамат бар жігіт. Міне сол кісінің кітапта суреттерін пайдаланып, осы кітапты керемет безендірдік. Және біздің Қазақстанға танымал Наурызбаев деген азамат осының бюрскісін жасады. Осы кітаптың үлкен форматпен жаңағы маңдай қазақ афоризм деген деп шығардық. Бұл жерде 78 ойшылдардың жаңағы құнды сөздері жинақталған. Бұл енді баға жетпес кітап деп айтуға болады. Себебі бұның ішінде жаңағы тақырыптарға бөлінген әр кезеңдегі біздің қазақ халқына шыққан данышпандардың тіпті 20-шы ғасырда жаңа дәуір деп айтылады. Әбіш Кекілбаевтың тағы да басқа көптеген Қадыр Мырзалиевтің көптеген шығармалары қанат сөздер осыған енген. Бұл енді жаңада айтқандай жаңағы жоғары оқу орындарының студенттеріне жаңағы шетелдегі оқып жатқан өзіміздің жастарымызға қазақ тілін лингвистиканы жақсы көретін азаматтарға, ғалым болам дегендерге, жалпы біздің ұлттық шешендік өнерімізді меңгерем деген адамдарға үшін бұл үлкен жаңағы қазына. Осы кітапты елшілер көп алды, шетелдегі елші болып істейтін адамдар. Себебі мына қазақтың жаңағы бай тілін сол елге меңгерту үшін мақсатты. Бұл да жаңағы Зейнелханның кітабын суреттермен безендірілген. Бұл кітабы
Ресейде, Мәскеуде мақтау қағаздарын алған, бас жүлде алған кітаптар. Қазақ тілінің бар асылын бойына жиған Ербол Шаймерденұлының халқына бергеннен берері көп еді. Осы кітап баспаға кетіп жатқан кезде Ербол Шаймерден аяғы астынан ауырып ауруханаға түсті. Құлаш қазбан деп едім, өте қатты ауырып жатыр деді. Сонда осы Алматыдан дереу бір екі үш аптаның ішінде осы кітабын жасап алып бардым больницаға. Сонда бірде нашарла, бірде қайтадан есіне кеп атқан екен, осы кітабын Құлашқа кіргізген кезде Құлаш айтты, бір есін жинағанда осы кітапты көріп, бал бұл жанып, кітабын бір сипап, қайтадан сөйген комаға түсіп кетті деп сөйледі. Демек, осы кітабында Ербол Шаймерден көріп кетті деп айтуға болады. Ербол өмірден озғаннан кейін курстас Ержұмал Смайыл деген азамат бастап Ерболдың 6 тон кітабын шығардық. Жылына дейін мынандай тағы бір кітап шығардық. Осы кітаптың ішінде қазақтың ардагерлері, қоғам қайраткерлері, жазушылары, кеше өмірден өткен Әбдіжәміл Нұрпейісовтен бастап керемет сөздер айтты Ербол туралы. Дүниежүзілік афоризмді қазақ топырағына әкелген Ербол. Алғаш бұл әлемдік жаңа ақыл иелерінің афоризмдерін аударды. Кейін осыны 25 ғасырлық қазақтың афоризмін. Анау Тоны Көктен кешегі Сағат Әшімбаевқа дейінгі аралықтағы 25 ғасыр ішіндегі афоризмдерді бұл кітап етіп шығарды. Қазақ афоризмдерді. Міне бұл жағынан да бұл Ерболдың тұңғыш афоризм танушы. Афоризм жанр ретінде бұл әдеби жанр дегенді қалыптастырды. Бірінші томы қазақ афоризмдер еді. Бұған алғы сөзді жазған Әбіш Кекілбаев пен академик Сейіт Қасқабасов. Екінші том өзінің творчествосы басы өлеңдері. Ербол ақын ғой. Тұманбай айтады, Ербол ақындықтың қырандай қанатына мен келе жатыр. Бұл болашақта үлкен ақын болады деп алғаш кітабын алғы сөз жазып еді. Соны ақтады. Сол томға Ербол туралы тебірейін тұрып Фариза оңғарсынып алғы сөз жазды. Үшінші том ой қазына деп айтады. Философиялық афоризмдер. Дүниежүзіндегі ақыл ойдың ұлылары. Ал бұған академик мықты ғалым, журналист Уәлихан Қалжан алғы сөз жазды. Қазақ афоризмдерден кітабы. Бұл жаңа үлкен антологияға алынған. Бірінші рет біз кішкентай форматта шығардық. Бұл жерде 2000-ға жуық афоризмдер енген. Ол 50 тақырыпқа бөлінген. Афоризмдердің мазмұнына қарай тақырыптарға бөліп керемет шығарған. Бұл енді мен қазақпын деген қарапайым адамға, студенттік қауымға, өзінің ана тілін жақсы білетін тілшілер қауымына, шешендік өнерге қызығатын адамға, ел басқарған басшыларға және саясаткерлерге таптырмайтын кітап болып есептеледі. Біз байқайсыздар ма, қазір біз ауыз екі тілде жай сөйлейміз. Тұрақты сөз тіркестерін, мақал мәтелдерді, шешендік өнерлерді еш уақытта пайдаланбайтын ұрпақ өсіп келе жатыр қазір. Сондықтан да осы кітап арқылы біз соларды осы өзіміздің сан ғасырлық жаңағы шешендік өнерімізге баулығымыз келді. Бұл жердегі материалдардың бәрі 4-ші ғасырдан бастап 20-21 ғасырға дейінгі авторлар кірген. 4-ші томына журналистикадан афоризмге деп Серік Негимов, мемлекеттік рәміздер жинақталған 5-ші томына Бүркіт Аяған, өзінің журналистика саласындағы еңбектері қамтылған 6-ші томға Өмірзақ Айтбайұлы алғы сөз жазды. Осы кітаптың ішінде кез келген адамды мойындамайтын, кез келген адамға ырық бермейтін Әбдіжәміл Нұрпейісов 2004 жылы Қан мен тердің бір басылымына алғы сөз жаздырды. Сонда Ербол суреткер әлемі деп жазды. Әбдіжәміл Нұрпейісов Ербол қайтқан кезде бағалады соны. Менің кітабыма осындай алғы сөз жазған кезде мен таңғалдым дейді. Мен бірақ өзім жүріс тұрысынан осы жігіт бір мақты жігіт ау деп жүрдім. Сөйтсем шындығында білімді саналы азамат екен, ризамын деп. Менің бір таңғалатыным өмір бақи мемлекеттік қызмет істеп жүріп осынша дүниені қалай уақыт тауып зерделеді, қалай жинақтады, қалай сараптап оның бәрін баспаға дайындады. Мен таңғаламын.
Екінші бір таңғалатыным, ол кісінің соншалық сауаттылығына мен таңғаламын. Ол кісі қолжазбаны алып келеді, маған ескертеді. Сіздің редакторларыңыз, корректорларыңыз тек үтір нүктесін ғана қарасын, басқа еш жерін бұзбасын дейді. Шында да біз солай жасадық. Енді жаңағы редактор қарап, мынау қалай дегенде, ол кісі ақылдасамыз, жоқ, ол солай дұрыс тұрсын, бұзбаңдар дейді. Тіпті кей кезде мынандай үлкен кітаптың жаңағы баспаханаға кететін кезде автор қол қою керек қой. Бір звондасам, ол кісі іссапарда жүр екен. Маған айтты, электронды поштама салыңыз деді. Мына 500 беттік кітапты бір түнде оқып болып, ертеңгісі маған қайтарып жіберді қол қойып. Осындай еңбек қор адам еді. Қазақ афоризмдерін дестелеген Ербол Шаймерденұлы өзі де біраз афоризм жазып қалдырған. Соның ішінде қызметіміз барда іні болдық. Қызметтен түскен күні қаймана көп қазақтың бірі болдық дейдіні бар. Әйтсе де Ербол Шаймерденұлын халқы пендешіліктен ада, ұлт жанды азамат ретінде бағалайды. Кәкімбек Салықов өмірден озған сол кісі осы кітапта соның творчествосы туралы жазады. Жазғанда Ән ғұмыр деген үлкен поэмасы бар. Сол поэманы Естай Беркімбайұлы туралы. Кәдімгі атақты кемел дүние дейді, менде солай дейді. Оның барлық шыққан кітаптарына мен егеменге мақалалар жаздым. Ап дегендегі шыққан өлеңдер кітабынан бастадым, содан кейін 6 томдығына, қазақ афоризмдеріне, бәріне мен сөз жаздым. Бұл кітапта Ерекең әнші, сері Естайды жан жақты ашқан. Сол кісінің бүткіл портретін жасап берген. Шоқша сақалды, жаңағы ұзын бойлы, келбетті деп керемет суреттеген. Осы кітабы арқылы ол кісіні философиялық, лирикалық ақын деп айтқым келеді. Бұл кітабы Павлодар өңірінен шыққан, сол Павлодар өңіріндегі, Кереку өңіріндегі бүткіл адамдар, сал серілердің барлығы осының ішінде бар. Өлеңмен жазылған, оқысаңыз, бір сол кездегі халықтың әнге құштарлығы, кездесуі, керемет бір халықтың сол салт-серілерге деген махаббатын анық көруге болады. Және Естай мен Қорланның мәңгілік махаббатының бір белгі кесенесі сияқты есептеледі. Ол кешегі рәміздерді ғана емес, біздің арғы ата-бабамыздағы анау алыптар көтерген ақтудан бастап айтып келетті, бүкіл дүниежүзілік рәміздерді талдайды. Талдайтта біздің әрбір рәміздеріміздің ерекшелігін, туымыздың ерекшелігін, елтаңбамыздың ерекшелігін қолмен қойғандай айтады. Оның эскиздерінің қалай жасалғаны, оның қалай қабылданғаны, сол кезде қазақтың ұлылары, Салық Зимановтар, Әбіш Кекілбаевтар, академиктер Сұлтан Сартаевтар, Сауық Тәкежанов сияқты алыптар. Кәдімгі пікірлесіп кеп, тайталасып кеп, тіресіп кеп тоқтаған кезде анау қыран, қазақ қыранды қалай бағалаған? Ендеше осы қыранды алайықшы. Аспан кең қазақтың, аспан кең болса қазақтың жері деген ғой. Ендеше осы көкті алайықшы, көк туды. Қазақ шаңғырақты бірінші алға қойған ғой. Шаңғырағың биік болсын деген ғой. Шаңғырақты алайықшы деген мәселеде анау шуақ шашып тұрған осының бәрін талдаған кезде бұл оқулық. Мен енді баспагер ретінде осы облыстарға көп барып аралаймын, кітапханаларға кірем. Міндетті түрде осы кітаптың мына жері оқылып-оқылып жуынданып кеткен жерлерін көрдім. Демек біз шығарған кітап халыққа жетті, халық пайдаланды деген сөз біз мақсатымызға жеткен сияқтымыз. Ербол Шаймерденұлының ақындығы өз алдына. Оның өлеңдеріне композиторлар ән жазды. Соның ішінде ел ішіне ең көп тарағаны композитор Марат Омаров әуенін шығарған Арман қала Астана әні. Мен осында курстасының барына мақтанамын.
жақсының атын жаңғырту керек. Жақсының жақсы екенін кейінгі ұрпаққа таныту бүгінгі біздің міндетіміз. Біз осы мәселені көтеріп, Ерболдың туған жерінде Қызылжарда өзінің ауылында көше берді, мектеп берейін деп жатыр. Осы мәселені Астанада да көтеріп жатырмыз. Себебі не? Астанаға алғаш барғандардың біреуі осы Ербол. Біраз ел толқып жүрген кезде Ербол айтты, жоқ. Біз қара ормандай өзге жұрттан өзіміз сақтау үшін оңтүстіктегі қазақы ұрықты арқаға апаруымыз керек деп. Ерекем өзі жан-жақты тұлға. Ақын, жазушы, аудармашы және мына ұлылардың мұрасын зерттеген ғалым, зерттеуші. Ерекеңнің жұмысқа толықтай беріліп қызмет етуі, одан кейін бос уақытында мынандай дүние жазуы, ол отбасының береке бірлігі ынтымағы деп есептеймін. Балаларда ешқандай проблема жоқ. Жары Күләш ханым бабын келтіріп, бағын жаққан әйел. Мен осындай жағдайда ғана осындай тірліктер бітірілген жұмыстар істелет деп ойлаймын. Сондықтан да Ерекең өмірден ерте кетті, өкінішті әрине. Әлде талай-талай жасайтын дүниелері бар еді. Талай жоспарларымыз бар еді ол кісімен жасайтын. Өкінішті, жатқан жері жайлы болсын, ұстағаны шырақ, мінгені пырақ болсын дейтін келеді. Ербол Шаймерденұлы 2013 жылы 13 желтоқсанда өмірден озды. Артына өшпес із қалдырған тұлғаның мол мұрасы келер ұрпаққа рухани азық болары сөзсіз. Бір ұрпақ, бір ұрпақтан артық демес, кем демес. Тек замандары бөлек, тағдырлары әрқилы. Ербол Шаймерденұлы.